Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы және суырда аудармашы Шырын Жанғабылым. Елде жағдай тұрақталды, енді ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының бітімгерлік күштері өз елдеріне қайтады. Бұл процесс 2 күннен кейін басталып, алдағы 10 күн ішінде аяқталатын болады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деп мәлімдеді. Президент сондай-ақ жақын арада террорлық іс-әрекеттердің артында кімдердің тұрғанын анықтау керек деді. Ел аумағында неліктен заңсыз қару айналымы артып кеткен, оған қалайша жол берілді деген сұрақтың жауабын жедел анықтауды тапсырды. Бітімгерлік күштердің әскерін елге кіргізу бойынша халықтың пікірі екіге жарылғаны белгілі. Бірі тыныштықты қалпына келтіреді деп сенсе, енді біреулер бұл тәуелсіздігімізге төнген қауіп деген ойын білдірді. Мемлекет басшысының бүгінгі мәлімдемесі көпшіліктің сауалына нақты жауап болды, дейді сарапшы. Президент мәлімдемесін халық асыға күтті. Әрі мемлекет басшысы мен оның командасы қоғамдағы ең өзекті мәселелердің бәрін назардан тыс қалдырмауға тырысқан. Мәселен, бастапқыда бітімгерлік әскердің елге кіргізілуін үлкен қауіп санағандар көп. Қасым-Жомарт Тоқаев осы күдікке нүкте қойды. Әрі елде орын алған жағдай көрші мемлекеттердің бізге деген әріптестік достық қатынасын нақтылап берді. Сондықтан керісінше басын бәйгеге тігіп, бізді қорғаған солдаттарға және ұйым басшылығына алғыс айту керекпіз. Президенттің ұсынысымен Әлихан Смайылов Қазақстан үкіметінің жаңа басшысы болып тағайындалды. Ел парламенті президенттің ұсынған кандидатурасын қолдап бір ауыздан дауыс берді. Әлихан Асқанұлы 1972 жылы Алматы қаласында туған. Оның мемлекеттік басқару саласында көп жылдық тәжірибесі бар. Ол осыған дейін бірнеше министрліктерде жауапты қызмет атқарып, ұлттық компанияларда жетекшілік еткен. Соңғы жылдары қаржы министрі және премьер-министрдің бірінші орынбасары қызметін атқарды. Жаңа үкіметтің құрамы белгілі болды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары болып Роман Скляр тағайындалды. Ералы Тоғжанов премьердің орынбасары болып бекітілді. Мұхтар Тілеуберді премьер-министрдің орынбасары, сыртқы істер министрі. Бақыт Сұлтанов премьер-министрдің орынбасары, сауда және интеграция министрі болып тағайындалды. Ғалымжан Қойшыбаев премьер-министр кеңсесінің басшысы. Мұрат Бектанов қорғаныс министрі. Ерлан Тұрғымбаев ішкі істер министрі. Асқар Омаров ақпарат және қоғамдық даму министрі. Ербол Қарашөкеев ауыл шаруашылығы министрі. Қанат Мусин әділет министрі болып бекітілді. Сондай ақорданың хабарлауынша Асхат Аймағамбетов білім және ғылым министрі, Ажар Ғиният денсаулық сақтау министрі, Серік Шапкенов еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі, Қайырбек Өскенбаев индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі, Ерұлан Жамаубаев қаржы министрі, Дәурен Абаев мәдениет және спорт министрі болды. Юрий Ильин төтенше жағдайлар министрі, Әлібек Қуантыров ұлттық экономика министрі болып бекітілді. Бағдат Мусин цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсіп министрі, Серікқали Брекешев экология, геология және табиғи ресурстар министрі, Болат Ақшолақов энергетика министрі болып тағайындалды. Бүлік кезінде қираған нысандар мен мүліктер жақын арада қалпына келеді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев парламент мәжілісінің отырысында осылай деді. Зардап шеккен бизнес иелері қолдаусыз қалмайды. Кәсіпкерлікті дамыту маңызды бағыттардың бірі болып қала береді. Бизнестегі бюрократияны азайту бойынша заңды үкімет іс жүзінде пайдалану керек. Лаңкестер қолынан қаза тапқан күштік құрылым қызметкерлерінің отбасыларына әлеуметтік қолдау толық жасалам. Қорғаныс пен құқық қорғау саласы жан-жақты реформаланып, сала заман талабына сай жарақталады. Ішкі және сыртқы көші-қон процесі реттеледі. Шекара шебіндегі күзет күшейтіледі. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің жұмысы тексеріліп, қызметі жүйеленеді. Президент сондай-ақ жарты жылдан бері жанар-жағармай бағасын қолдан реттеуге мәжбүр екенімізді айтып, бас прокуратураға энергетика министрлігімен бірлесе кешенді ұсыныстар әзірлеуді тапсырды. Мемлекет басшысы үкімет мүшелері мен депутаттардың жалақысына қатысты 5 жылдық мораторий жариялады. Меніңше қазіргі төленіп отырған айлық жеткілікті деп санаймын, деді президент. Есесіне қарулы күштер, құқық қорғау органдары, ұлттық қауіпсіздік қызметі, сыртқы барлау қызметі жұмысын жүйелеп, оларға жағдай жасау үшін жалақысын арттыруды тапсырды. Ішкі істер министрлігі мен ұлттық ұланның арнайы жасақтарының санын көбейту, жауынгерлік әзірлік деңгейін арттыру, қажетті арнайы көліктермен жабдықтау. Барлық құқық қорғау органдарының арнайы жасақтары қызметкерлердің жалақысын көтеру керек, деді президент. Астана ЛРТ әу бастан дұрыс жоспарланбаған жоба болды. Мұны мойындау керек. Оның үстіне жобаның айналасында жемқорлықтың желі есті. Жаңа рельсті көлік жолына қатысты мемлекет басшысы осылай деді.
Қарапайым инфрақұрылымдық жоба ел беделіне нұқсан келтіретін күрделі мәселеге айналды. Қазірдің өзінде қомақты қаражат игерілді, несиелер тартылды. Шетелдік серіктестер алдында ауқымды келісімшарттық міндеттемелер алынды. Енді бұған қатысты тиімді шешімдер қабылдануы тиіс. Бұл жобаны пайдаланудың ықтимал нұсқаларын анықтайтын отандық және шетелдік сәулетшілер мен урбанистерді шақырудан басқа амалымыз жоқ, деді мемлекет басшысы. Сонда мемлекет басшысы квазимемлекеттік секторда, әсіресе Самұрық-Қазына қорының жұмысын реформалауды тапсырды. Егер реформа мүмкін болмаса, онда құрылымның экономикамызда болмағаны жөн, деді. Президент мәжіліс отырысында үкіметке кедейлікпен күрестің кешенді жоспары мен бағдарламасын әзірлеу керегін де айтты. Азаматтардың тұрмыс-тіршілігі басты назарда болу керек. Сондықтан мемлекет басшысы үкіметке екі айдың ішінде халықтың табысын арттыру бағдарламасын әзірлеу керек, деді. Жұмыс нақты әрі әр азаматқа бағытталып орындалуы тиіс. Кедейлікпен күрестің кешенді жоспары мен бағдарламасын әзірлеу керек. Президент үкіметке осындай тапсырма берді. Енді Атамекен палатасы мен үкімет халықты жұмыспен қамту бағдарламасын әзірлеп, екі айда нақты ұсыну керек. Бай мен кедейдің арасы үлкен боп кетті. Сол үшін қорды да құрған құрайық дегенде сол ғой. Уақыт өтті, тура айтып отыр. Сендер міне жағдай жасағанның арқасында бәрдеріңдер олигарх болдыңдар ма, ақшаларың көп байдар болдыңдар ма, біз қазір үлкен нелер болдыңдар, енді сендер көмектесуің керек. Мынандай әлеуметтік жағдай іздеп жатқан кісілерге, мынандай кедей азаматтарға көмектесіңдер. Бар дүниеде солай ол. Сондай-ақ мемлекет басшысы алдағы жылдары Қазақстанда беделді деген 5 халықаралық жоғары оқу орнының филиалын ашуды тапсырды. Оның екеуі техникалық болу керек деп бас айтты. Өңірлерде шетел мемлекеттерменен рейтингі топтағы жоғарғы мемлекеттік университеттерменен бірге жұмыс істеу, оқытушы профессор құрамменен бірге араласу мәселесі қарастырылып отыр. Бұл біздің елімізге жаңа технологиялардың алып келетініне мен кәміл сенемін. Және біздің оқытушы профессор құрамдарының көп деңгейлі бағытта жұмыс істеуіне ашық жол ашады деген ойдамыз. Президент халықпен тіл табыса алмайтын мемлекеттік орган басшыларын сынға алды. Тіпті кейбірі жұртшылықпен жүздесуге жүрексінеді, деді. Сондықтан өңір әкімдері халықпен үнемі кездесіп, елді мекендерді жиі аралау керегін айтты. Азаматтардың талап тілектерін тікелей тыңдау арқылы билік пен бұқара арасын жақындатуы тиіс. Мемлекетті басқару тәсілдері түбегейлі өзгере және қоғамды дамыту үшін қажетті шаралар қолға алынады. Сарапшылардың сөзінше президент өз сөзінде осыған қатысты бірқатар тапсырмаларды нақтылап өтті. Обозначена кардинальная трансформация подхода в управлении страной. Президент сөзінде мемлекетті дамыту үшін елді басқару тәсілдерін түбегейлі өзгертетінін мәлімдеді. Қарапайым халықтың мүддесін көздейтін маңызды реформалар жасалмақ. Бұл Тоқаев халық президент екенін көрсетеді. Осылайша мемлекет басшысы да бізде жаңа үкіметке мол сенім артып отырмыз. Бірқатар нақты тапсырмалар берілді. Енді қоғам болып соларды орындауға жұмыла кірісу керек. Өндірушілердің кеңейтілген міндеттемелер операторы, утил алым, ЛРТ құрылысындағы шешілмей келген мәселелер белгілі бір топтың мүддесін көздеген. Осындай проблемаларға азаматтарымыз талай шағымданды. Енді билік бұған нақты шара қолданбақ. Жаппай бүлікке қатысқандарды анықтау бойынша жедел іс-шаралар жүріп жатыр. Бұл бекеттен қару алып өтпек болған бірнеше топтың құрықталғаны белгілі болды. Ішкі істер құрылымындағы жедел штабтың мәліметінше өңірлерде коменданттық сағат тәртібін бұзушылар көп. Дәл қазір штабтан соңғы ақпарды жеткізуге әріптесім Дастан Мүрсәлім дайын тұр. Дастан, қандай жаңа мәліметтерің бар? Шерхан, ішкі істер министрлігінің жедел штабының мәліметіне сәйкес, Шығыс Қазақстан облысының криминалдық полиция басқармасының қызметкерлері Өскемен қаласының Чехов-Паведа көшелерінің қиылысында 34 жастағы қала тұрғынын ұстады. Тінту кезінде күртеу қалтасынан аса калибрлы 18-45 тапаншасы, сонымен қатар гранатаға ұқсас зат және жиналмалы пышақ тәркіленді. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 287 бабының 3 бөлігі атыс қаруын заңсыз алу, сақтау, тасымалдау немесе алып жүру бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды. Ал Ақтөбе бойынша айтар болсақ, комендантық сағатты бұзған үшін полиция бөлімдеріне 115 азамат жеткізілді. Оның ішінде 83 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ал кеше ғана 10 қаңтар күні блокбекеттердің бірінде 40 жастағы жүргізушінің басқаруындағы ВАЗ-21-40 автокөлігі тоқтатылды. Автокөліктегі жүргізушінің танысында 12 калибрлы тегіс ұңғылы мылтықтың 2 бірлігі болған. Аталған адамдар әкімшілік жауапкершілікке тартылды.
Шерхан, мендегі әзірге бар ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, бізмен байланысты болған әрпесін Дастан Мүрсәлім. Қарағанды облысында өткен тәулікте 13 қылмыс ашылды. Төтенше жағдай режимін бұзған 43 адам қамауға алынып, 9 тұрғынға айыппұл салынды. Бұған қоса 335 адамға ескерту жасалды. Рейд барысында тәртіп сақшылары тыйым салынған 21 затты тәркілеген. Тінту кезінде тегі сұңғылы 13 қару табылды. Сондай-ақ 6 есірткі сақтау дерегі анықталды. Қазір Қарағанды өңірінде жалпы жағдай тұрақты. Қала маңына 8 блокбекет қойылған. Полиция қызметкерлерінің айтуынша коменданттық сағатты бұзғандар қатарында шетел азаматтары да бар. Төтенше жағдай режимі кезінде полиция бөлімдеріне 5 шетелдік азамат жеткізілді. Оның біреуі төтенше жағдай режимін бұзған үшін 10 тәулікке қамауға алынса, екеуі көші-қон заңнамасы бұзған үшін жауапкершілікке тартылды. Ал 2 азамат сот шешіміне дейін арнайы қабылдағышқа орналастырылды. Павлодарда жаппай тәртіпсіздіктерге қатысқан 900-ге жуық адам ұсталды. Олардың арасында 4 шетелдік, қазір 220 адам 15 тәулікке қамалды. Ал 228-і 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Ал басқа мемлекеттен келіп, бұзақылыққа барған шетелдіктердің 4-і де өз елдеріне қуылды. Бұдан бөлек видео түсірілімдерді жіті зерделеудің нәтижесінде бүлік шығаруға талпынып, агрессияға барған 100-ден аса адам ұсталды. Олар заң аясында қылмыстық жауапқа тартылады. Ал Павлодар, Екібастұз қаласы және Баянаул аудандағы тәртіпсіздіктер кезінде кәсіпкерлік және басқадан нысандарға залал келмеген. Қазір ірі кәсіпорындар мен бизнес өкілдері полиция мен басқада күшті құрылым қызметкерлерін ыстық тамақпен қамтып, демалатын орын дайындап, жылы киімдермен қамтып жатыр. Шымкентте жүргізіліп жатқан жедел іздестіру жұмыстары кезінде бүлікке қатысқан тағы 5 азамат құрықталды. 20-21 жастағы 4 күдікті Нұрсәт шағын аудандағы жалдамалы пәтерде жасырынып жатқан. Барлығы Түркістан облысының тұрғындары болып шықты. Күдіктілердің үйіне метро сауда орталығынан ұрланып, ұрланған тауарлар тәркіленді. Сондай-ақ тәртіпсіздікті пайдаланып ұрлықпен айналысқан тағы бір азамат та құрықталды. Ол ұрланған заттарды өз жұмыс істейтін көлік жуу орнының демалыс бөлмесінде жасырған болып шықты. Ұрланған тауарлардан бөлек бөлмеде ерекше иісі бар зат және ішінде сары сұйықтан бар кесілген пластикалық бөтелке және кастет анықталды. Қазіргі таңда жайттар бойынша тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Шағырда комбинданттық сағат тәртібін бұзған 83 адам жауапкершілікке тартылған, оның 47-сі қамауға алынды. Полицейлер ереуілді ұйымдастырушылар мен қатысушыларды да шетінен құрықтап жатыр. 57-сі абақтыға жабылған, олардан травматикалық газ тапаншасы мен шолақ мылтық оқ дәрілер табылды. Бүгінге дейін блокбекеттерде 12 мыңнан астам автокөлік тексерілді. Бір тәулік ішінде Қостанай облысында төтенше жағдай режим бұзған 45 адам ұсталды. Олардың әрекетіне қатысты әкімшілік материалдар жиналып сотқа жіберілді. Өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек қазір бізбен тікелей байланыста. Дәуренбек, қайырлы кеш. Ұсталған азаматтардың басым бөлігі қандай тәртіпті бұзып отыр? Дәуренбек. Қайырлы кеш, Шерхан, қайырлы кеш, құрметті көрермен. Бізге облыстық комендатура берген мәліметте олардың нақты қандай талапты бұзылғандығы айтылмайды. Дегенмен қалай болғанда да бұл азаматтардың төтенше жағдай тәртібін сақтамағандығы анық. Бұған дейін Рудный Қостанай тас жолында ресейлік азаматтан нөмірі өшірілген пневматикалық тапанша тәркіленген болатын. Жалпы облыстағы облыстық деңгейдегі, республикалық деңгейдегі және Қостанай облысының әкімшілік аумағына кіріп шығатын жолдарда 14 блокбекеті қойылған. Төтенше жағдай басталғалы бұл блокбекеттерде 12 мыңнан астам көлік тексерілді. Сонымен қатар 5-ші қаңтардан бері полиция департаментінің қасынан ситуациялық орталық ашылған. Оның мақсаты тұрғындарға құқықтық кеңес беріп, жалпы барлық бағытта көмек көрсету. Қазір полиция мен әскерилер қала көшелерін күндіз-түні кезекшілік жасап күзетіп жүр. Олар күдік тудырған адамдарды тексеріп, сонымен қатар қарапайым тұрғындарға төтенше жағдай ережесін түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Жалпы мынау Қостанай облысындағы жедел басқару орталығына осы бір тәулік ішінде құқық бұзушылық пен түрлі қылмыстар жайлы 341 хабарлама келіп түскен. Полиция осы
341 хабарламаның бәріне шығып, анықтау, тергеу және алдын алу шараларын жүргізді. Жалпы алғанда қазір жағдай қалыпты. Шерхан. Рахмет, Хосан Айдамыз бен тікелей байланыста болған әріптесім Дәуренбек Әбдібек. Елімізде ланкестікке қарсы жүргізіліп жатқан операция жаңалықтарын жедел жариялайтын телеграм каналы іске қосылды. Алматы апат телеграм арнасынан Алматы трагедиясы туралы ресми әрі өзекті ақпаратты жылдам ала аласыз. Алматыда 20 кәсіпкер бірігіп қиыншылыққа тап болған жандарға қол ұшын созуда. Мегаполисте тәртіпсіздік орын алған сәттен көшеге шыға алмай қалған әлеуметтік нысан қызметкерлеріне азық-түлік жеткізіп тұрған. Кәсіпкерлердің сөзінше жұмыла көтерген жүк жеңіл. Осындай қиын сәтте бір-бірімізге көмек көрсету азаматтық парызымыз дейді. Осы жолда біз 12-ші больницаға 3 күн бойы тамақ жеткізіп тұрдық. Және бүгін 20 бизнесмен бірігіп 500 жақсылық жәшігін жасап отыр. Тек қана жақсылықтар болсын, осындай жақсылық жәшігін жасап, қиыншылығы бар зардап шеккен семьяларға бірігіп көмектесеміз. Көмектесек, күшіміз бір. Қазақстан президентінің халықаралық ынтымақтастық жөніндегі арнайы өкілі Ержан Қазаханов америкалық CNN арнасына сұхбат беріп, елде болған жағдайды түсіндірді. Телеарна журналисті Кристиан Аманпурдың сұрақтарына жауап берген дипломат елдегі бүлік кезінде қабылданған шаралардың барлығы конституцияға сай екендігін баса айтты. Қазақстанда бейбіт шерушілерге қарсы ешқашан қару қолданылған жоқ, ешқашан қолданылмайды. Қайталап айтайын, бұл жолы елде терроризммен мұздай қаруланып, дайындықтан өткен содырлармен күрес жүрді. Олар елдегі жағдайды ушықтырып, басып алуды көздеді. Жамбыл облысындағы ахуал тұрақталды, әлеуметтік нысандар қалыпты жұмысына көшті. Балабақшалар бүгіннен бастап бүлдіршіндерді қабылдай бастады. Қалада барлық бағытта қоғамдық көліктер қатынап жатыр. Қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, қылмыс жасағандарды ұстау әлі де жалғасуда. Жаппай тәртіпсіздік кезінде Тараз қаласында 6 ғимаратқа зақым келді. Қазіргі есеп бойынша шығын көлемі 7-6 миллиард теңгеден асты. Бүлінген ғимараттар 2 күннен бері жөнделіп жатыр. Жергілікті кәсіпкерлер жұмылып, өз қаражаттарына құрылысты бастап кетті. Қаладағы екінші деңгейлі банктер 11 қаңтардан іске кіріседі. Біріккен араб әмірліктерінде мыңға жуық қазақстандық қаңтарылып қалды. Мәселе Алматы әуежайының жұмысы уақытша тоқтағандықтан туындап отыр. Ал туристер Дубай және Шарджадан 5 қаңтардан бері ұшып келе алмай отыр. Елдегі консулдығымыз азаматтарды тұрғын жаймен қамтамасыз еткен, алайда жолаушылардың жеке қаражаттары таусылып бара жатыр. Қазір араб елдерінен тек Нұр-Сұлтан және Шымкент қалаларына қатынауға болады. Жергілікті әуе компания уақыты өткен билеттер құны қайтарылатынын мәлімдеді. Жолаушылар жаңа билеттің бағасы тым қымбат екенін айтып шағымдануда. Осы ретте индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі кеше туристер елге Нұр-Сұлтан арқылы жеткізілетінін мәлімдеді. Оларды жеткізу кестесі әзірленіп қойған. Грузияда Қазақстанға әуе рейстері тоқталған сәттен бастап, ешкі қазақстандарды елге қайтару мақсатында қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Эйр Астана авиакомпаниясы Тбилисиден Алматыға рейстерді 12 қаңтардан бастап қайта бастауды жоспарлап отыр. Рейстерге біріншіден нәрестелері бар әйелдер, қарт адамдар және қаңтар айының алғашқы күндерінен билеттерін сатып алған жолаушылар отырғызылып жатыр. Еліміздегі соңғы оқиғаларға байланысты госпитальдар, лазареттер мен әскери медициналық бөлімшелер күшейтілген тәртіпте жұмыс істеп жатыр. Зардап шеккендердің көп болуын ескере отырып, қысқа мерзімде операциялық бөлмелер ашылып, дәрігерлік бригадалар құрылған. Бұл туралы Қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Бүлік кезінде террорлық топтардың шабуылынан қарулы күштердің бір әскері қаза тауып, 287 әскери қызметкері түрлі жарақат алған. Оның 102-сі стационарлық ем қабылдап жатыр. Шымкент қаласында эпидемиологиялық жағдай қайта ушығып, мегаполис бүгін қызыл аймаққа енді. Өткен тәулікте шаһарда 141 адам коронавирус індетін жұқтырғаны анықталды. Инфекцияға шалдыққандардың 41 ауруханаға жатқызылған, өзгесі үй жағдайында дәрігерлердің нұсқауымен ем қабылдап жатыр. Бүгінде инфекциялық стационарларда жалпы 167 науқас бар. Ауруханалардағы төсек орындардың 66% сырқаттарға толған. Эпидемиологиялық жағдай өршісе, ауруханаларда орындар 5000-ға дейін көбейтіледі. Қазір қалада 2 айға жететін дәрі-дәрмек қоры бар. Медициналық мекемелер 3 айға қажетті препараттармен қамтамасыз етілген. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде сөз өскенше аман сау болыңыздар.
Дадут. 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 Дадут.